Жеңіс Қасымбек мемлекеттік басқару органдарын реформалау кезінде техникалық регламентпен бекітілген стандарттарды қадағалау бойынша қызметтердің дені денсаулық сақтау министрлігіне міндеттелгендіктен кейбір өндіріс өнімдері бақылаусыз қалғанын айтты. Өйткені денсаулық сақтау министрлігі көбіне тамақ өнеркәсібіне жауап береді. Сондықтан министр үкімет мүшелеріне су, арнайы азық-түлік пен балалар тамағын, ойыншықтар мен косметикалық өнімдердің сапасын қазіргідей денсаулық сақтау министрлігіне қала беруін, қалған тамақ өнеркәсібін ауыл шаруашылығы министрлігіне, ал өндіріс өнімдерін индустрия және даму министрлігіне бекітуді ұсынды. Сондай-ақ отырыс барысында техникалық реттеу жүйесін жаңартудың жолдары қарастырылды. Біріншісі, реттеудің халықаралық тәжірибесін ескере отырып, өнімдерге қойылатын міндеттерді талаптарын белгілеу. Екіншісі, мемлекет аралық стандарттау рөлін тікелей күшейту арқылы өнім сапасын арттыру, және үшіншісі, ол техникалық реттеудің жаңа объектілерін анықтау.